Саламатсыздар ма, құрметті 9 сынып оқушылары. Бүгін біз екі айнымалысы бар сызықты емес теңдеулер және олардың жүйелері тақырыбын есептер шығарамыз. Яғни сол бұрынғы тақырыптарға есептер шығарамыз, бірақ та мәтінді есептерді қалай шығаруға болады, қалай құрастыруға болады, соларды үйрететін боламын. Бірде 43-ші есеп. Тік төртбұрыштың ені ұзындығынан 3 сантиметр қысқа. Тік төртбұрыш не екенін білесіздер? Мынау ені дегеніміз. Мына жер, иә, ені дегенді біз y деп алайық, ұзындығын x деп алайық. Ені ұзындығынан 3 сантиметрге қысқа дейді. Ені тең болу керек қаншаға? Мына ұзындығынан 3 сантиметрді азайтқанға тең болу керек, дұрыс па? Мына ені, мына ұзындығы десек, ұзындығы азайту 3. Аха. Олардың қосындысы 27 дейді. Яғни ені ұзындығына енін қоссам қанша болу керек? 27 болу керек. 27. Жүйе. Тік төртбұрыштың ауданын тап дейді. Ауданын табу керек. Ауданын табу үшін не істейміз? Ұзындығын еніне көбейтуіміз керек. Y көбейту x. Яғни біз Y-ді x-ті табуымыз керек. Енді мына жерде түрлендірейік. Жүйені түрлендіреміз. Қалай? X-ті сол жаққа қарай өткіземіз. Сонда Y азайту x тең минус 3. Мынау жоқ, жоғарыда тұр. Y қосу x. Мына екеуінің орнын ауыстыра салдым, еш нәрсе өзгермейді. Өйткені x-тің алдында плюс. Тең қанша? 27. Енді осы жерде 3 тәсіл бар, білесіздер. Орнына қою тәсілі, қосу әдісі. Маған өзіме қосу әдісі өте ыңғайлы. Екеуін қосып жіберемін. Сонда 2y тең болады 24. Y тең болады 12. Апарып орнына қоямын. Мына жерге. X қосу 12 тең 27. X тең болады. 27-ден 12-ні азайтамыз. 15. Сонда жауабы бізде не болды? S тең 15 көбейту 12 тең 180. 180 сантиметр квадрат. Жауабы осы. S ауданы 15-ті 12 көбейтуге тең. Қалай шығарғанымызды көрдіңіздер ғой. Қосу әдісі, мына минус пен минус, минус x пен плюс x жойылып кетті. 2y болды. Мыналар қосылған кезде 24 болды. Y-іміз 12 болды. Апарып орнына қоясыздар, бәрі сәйкесінше. Мынау y 12, x-іміз 15, 3 сантиметрге қысқа ма? Қысқа. Екеуін қосасыздар, 27 шыға ма? Шығады. Мына жүйені екі айнымалысы сызықты емес теңдеулер жүйесі осылай шығарылады екен. Мәтінге қарап жүйе құрастырдық біз, иә. Жүйені шығарып мәтіндегі шарттың несін табылдық. Екінші есеп. Бақта жұмыс істеп жүрген Нұрлан мен Самат қалталарына алма салып шықты. Олар көшеде берікті кезіктіріп, Нұрлан оған бір алмасын, Самат екі алмасын берді. Сонда үшеуінің алмаларының саны бірдей болды. Нұрлан мен Саматтың әрқайсысы бақтан неше алма алып шыққан дейді. Енді Нұрлан бір алма беріп, Самат екі алма берсе, берікті үш алма болады дейді. Үш алма берікті. Онда Нұрлан да бастапқыда. Нұрланда да 3 алма қалу керек. Яғни x Нұрлан 1 алма берсе, x азайту 1 тең 3 болу керек. Саматтікін y деп алсақ, Самат 2 алмасын берген кезде ол жерде де қанша алма қалу керек? 3 алма қалу керек. Өйткені үшеуде де бірдей болу керек қой. Дұрыс па? Мынау Нұрланның алып шыққан алмасы еді. Ол 1 алманы берді. Берікте 3 алма болды. Бірақ та мына 3 алма болды, беріктегі 3 алма емес. Бұл үшеуінде де бірдей болды. Деген кездегі Нұрланның қалған 3 алмасы, яғни Нұрланның алмасынан 1 алма алып тастасақ 3 алма қалады. Мынау да сол. Үшеуінде де бірдей болды деген, мына саны бірдей болды деген жердегі 3, мына сол 3. Яғни Саматтан 2 азайтқан кезде 3 болады. Енді бұл жерден нені табамыз? Бұл жерден Нұрлан мен Самат әрқайсысын нені тапқан? Былай жалғастырамыз. X тең болады 3 қосу 1 тең 4. Яғни Нұрлан 4 алма алып шыққан екен. Y-іміз, яғни Самат, 3 минус 2-ні аға плюсі өтеді. 3 қосу 2 тең 5. Самат 5 алма алып шыққан екен. Нұрлан 4 алма алып шыққан екен. Нұрлан 1 алма береді, өзінде 3 алма қалады.
биіктікте бір алма болып тұр әзірге. Самат екі алмасын береді. Өзінде басында өзінде бесеу еді, екеуін берген үшеу қалды. Берікте мынаның бір алмасы мен мынаның екі алмасы мен, бұл жерде де үшеу, үшеуі де бірдей болды. Енді дейді, Нұрлан мен Саматтың әрқайсысы бақта неше алма? Әрқайсысы 4 және 5, жалпылама 9 алма алып шыққан болады. Түсінікті ма есеп? Осылай шығарылады екен. Келесі есепке өтеміз. Тік бұрышты үш бұрыштың гипотенузасы қанша сантиметр? 10 сантиметр. Тік бұрышты үш бұрыш. Міне. Тік бұрышты үш бұрыш деп ойлаңдар. Оның гипотенузасы 10 екен. Катеттерінің қосындысы 14 сантиметр. Мынаны x, мынаны y деп алайын. Сонда x пен y-ті қоссаң кезде қанша болу керек? 14 болу керек. Тағы да қандай екінші жүйе істеу керек қой? Жүйеге екіншісіне не жазамын мен? Білесіздер ма? Екіншісіне мен бір теореманы қолдануым керек. Ол Пифагор теоремасы. Пифагор теоремасы айтылады, катеттерінің квадраттарының қосындысы гипотенузаның квадратына тең дейді. Яғни катеттері x-тің квадратына, y-тің квадратына қосқан кезде гипотенузаның квадраты шығу керек, 10-ның квадраты. Ал енді осы жерде тек қана орнына қою әдісін ғана пайдалана аламыз. Қосу әдісін пайдаланбаймыз, өйткені мынау квадрат қоса алмаймыз, иә, квадрат пен кәдімгі бір дәрежелік сандарды қоса алмаймыз. Сондықтан да біреуін тауып аламыз. X тең 14 азайту Y. Апарып орнына қоямын X-тің орнына. Сонда не болды? 14 азайту Y-тің квадраты қосу Y квадрат тең 100. Сонда ма? 10-ның квадраты 100 ғой. Ал 14-тің квадраты 196. Азайту 28 Y. Қосу Y квадрат. Мынаны қыса көбейту формуласымен аштым. Қосу y квадрат, ал өзі бар жердегі мына y квадрат қой мынау, тең 100. Тең 100. Жалғастырамыз. 2 y квадрат, азайту 28 y, өйткені y квадраттан 2 өт, 2 y дейді, 28 y. 100 мен қан минусы өтеді, сонда плюс 96 қалады. 96 тең 0. 2-ге қысқартып жіберемін. 2-ге қысқартсам, y квадрат, мен полный 2-ге бөліп жатырмын, азайту 14 y, қосу 48 тең 0. Вьет теоремасын пайдаланып көрейік. Y 1 мен y 2-ні табамыз. Екеуін көбейтіндісі 48, қосқан кезде 14 шығу керек. Так, сондай ма? Иә. Yeah. Екеуінің көбейтіндісі 48. 48 бен 1, 24 пен 2, 8 бен 6. Көбейтіндісі 48, ал қосындысы 14 шығады. Дұрыс. 8 бен 6 екен. Апарып орнына қоям. X1 тең 14 азайту 8, X1 тең 6, X2 тең 14 азайту 6, x2 тең 8. Сонда жауабы осы үш бұрыштың ауданын тап дейді. Ауданын табу үшін мен кез келген жағын көбейтуім керек. 8-ді, 8-ді, на, x аудан дегеніміз x-ті y-ге көбейтіп 2-ге бөлу керек. Біріншісін көрейік, x-бірлерді. 6 мен 8-ді көбейтсем 48, 48-ді 2-ге бөлсем де 24 болады. X2-лерді көбейтсек те 8 бен мына жақтан 6-ны көбейтем, 48 бөлінген 2 ол да 24 болады. Сонда ауданы S тең бізде 24 шығады екен. Енді ағай, менде сұрақ бар. Мысалға 8-де 6 шықты, керісінше 6-да 8, 8-де 6 және 6-да 8 шығып жатыр. Не үшін екеуі бірдей? Өйткені біз бастапқы кезде, мына берген кезде может X-і үлкен емес, X-і қысқа болуы мүмкін. Қалай, мысалға, x мынау, y мынау болуы мүмкін. Сынарсыңдар ма? Мына жер x болуы мүмкін, мына жер y, и мына жер 10 болуы мүмкін. Сол кезде, сонда жағдайда, дейді, сонда жағдайда, егер x үлкен болады, x әрдайым үлкен y-тан дейтін болса, онда біз 8-де 6 деген белгілеуіміз керек. Ал x, y үлкен дейтін болса, онда 6-да 8 деген жауап дейді. Бізде бірақ онда шарт жоқ, сондықтан да екеу өтте жауап қыла аламыз. Но еш нәрсе өзгермейді. Аудан егер үш бұрыш былайынан жатса да,
былайынан тұрса да бәрібір ауданы өзгермейді. Қазір мысалға мына нәрсе, мына үшбұрышты былайынан жатқызған сияқты ғой, былайынан жатқызған сияқты болып тұр да қазір, түсінесіңдер ма? Солай. Не үшін екі жауап шығып жатыр дегендерге жауап болды да бұл. Үшбұрышты басында шарт жоқ еді бізге. Ұзын жағы x немесе қысқа жағы y деп айтылмаған да. Катеттер деп қойған. Сондықтан біреу 8, біреу 6 немесе мынау 8, мынау 6 болуы да мүмкін еді. Сондықтан математикада байқасаңдар шарты, бір шарт берілмесе де былай алып қарасаңдар ақылға қонымды бір нәрсе шығайын деп жатыр да, ақылға қонымды бір себебі бар екен. Яғни әрбір сөз, әрбір шарт маңызды екен да есептерде. Түсінесіңдер ма? Осылай. Сонымен сендерге есептер түсінікті болатын болса, үй тапсырмасы ретінде 1:47 беретін боламын. 3 қой мен 1 сиыр күніне 11 кг жем жейді екен. 1 қой мен 3 сиыр күніне 17 кг жем жейді екен. Күніне 1 қой неше килограмм және 1 сиыр неше килограмм жейді? Әрқайсысын жеке-жеке табу керек. Қойды x, сиырды y деп аласыңдар. Жүйе құрастыру керек. Сосын сол жүйені шешу керек. Есеп түсінікті болса, жақсы, келесі тақырыптарда кездескенше.